Ал шамалғанда поезд бен автобустың соқтығысуынан жарақат алған үш науқастың жағдайы ауыр. Бұл туралы ақхалаттылар мәлімдеді. 1986 жылға келіншек және оның екі қызы да жансақтау бөлімінде жатыр. Үшеуі де бастарынан қатты жарақат алып, қолдары мен қабырғалары көп жерден сынған. Ал жергілікті жұрттың оқиғадан кейін қорқынышы басылар емес. Оқиға болған жерге әріптесім Әнуар Карбозов арнайы барып, тұрғындармен тілдесіп келді. Сұмдық кадрлар күнігеше әлеуметтік желде тез тарап, демалыста жатқан елдің есін жылдам жиғызды. Шамалған Ақсеңгір аралығындағы нөмірі 43-ші пойыз, Алматы Шамалған рейсі бойынша жолаушы тасымалдайтын 456-ші нөмірлі автобусты соғып, бір талай жерге сүйреп әкеткен. Өкінішке қарай жүргізуші оқиға орында мерт болып, бір әйел екі қызымен ауыр жарақат алды. Енді анасының айтып өтетін болсақ, басым жарақаты, оң қолының сынуы, қабырғаларының сынуы, оң жағынан 4 қабырғасы, ол жағынан 1 қабырғасының. Ол дәл қазір консерватив емде ем алып жатыр. Және 2014 жылы қызында басым миының жарақатының, басым ми сүйегінің бірнеше сүйегінің сынуына байланысты кеше жедел түрінде ота жасалды облыстық мамандармен бірге. И үшінші 2016 жылы қыз, ол қызында жағдай өте ауыр, ол қызда да басымен жабық жарақаты. Шамалғандықтар шойын жолдан өтуге шошынып қалған. Өйткені бұл жерден жоғары жылдамдықпен өтетін пойыздар соңғы жылдары адамда не көлікті жиі қағатын болған. Қалаға кіретін және қаладан шығатын көлік нөпірі қалың болғандықтан бұл жерде сағаттарға созылатын ұзын сонар кептелістер қалыпты жағдайға айналған. Өкінішке қарай жаяу жүргіншілерді дәл осы жолмен жүруге мәжбүр. Жолдың қазіргі сиқы мынау екі жақтан екі шлагбаум ғана орнатылған. Ал бұл жолдың республикалық маңыздағы жол екенін айта кетейік. Шамалған ауылының тұрғыны Азамат Абдуллаев жерлестермен бірге талай жылдан бері биліктен көпір салып беруді сұрап келеміз дейді. Алайда ләммим деген дөкейлер жоқ екен. Мектепке бару үшін оқушылар да осы өткелден күнде өтулері тиіс. Осы жерге көпір салу керек бізге. Біз жылда өзі адам айтысып қайтыс болып жатыр мысалы. Биліктер келеді, мына жерде әкімдер келеді, сөз береді, уәдесін береді. Ешқайсы орындамайды бұл жерде. Мысалы қанша адам қайтыс болып жатыр бұл жерде? Бір жылда мысалы 4-5 адам қайтыс болады осы Шамалған темір жол бекетінде. Мына жақта мен оқимын бір айда. Сол жақта мен күніне екі рет өтем. Және папа мен коляшқа барғанда қорқам. Сабаққа қалатын деп ойда күнде өтіп нәрден. Осы сабаққа кешігіп барамыз. Кеше түнде жұрт жағасынан алуға дайын болған Қарасай ауданы әкімін бүгін көрмедік. Көпірге қатысты мәліметті оның орынбасары айтты. Халықтың ұсынысы бойынша, қосымша жол бар, сол жерді қарастырайық дейді. Ол жерде жол бар екен деп былай сала салуға тоже болмайды. Ол жерде тағы есебі дұрыс болмай, бір нәрсесі дұрыс болмай жатса, ертеңгі күні оның последствиясы дейді ғой, ол да бар. Халықтың ұсынысы қосымша жол бар, сол жерді қарастырайық дейді. Ол жерде жол бар екен деп былай сала салуға тоже болмайды. Ол жерде тағы есебі дұрыс болмай, бір нәрсесі дұрыс болмай жатса, ертеңгі күні оның последствиясы дейді ғой, ол да бар. Көпірдің салынуына бірінші кезекте Қазақстан темір жолы және Қазавтожолы жұмыс жауапты дейді әкімдіктегілер. Әйтсе де оның қажет екенін айтып, жауапты органдарға 3-4 жыл бұрын арызда жазғанбыз дейді аудан билігі. Бірақ нақты осы уақытта салынады деген ақпарат айтылмаған. Жақын жердегі Елтай ауылының тұрғындарына ғана көпір салынды дейді шенділер. Мамандардың мәліметінше аспалы көпірді салу үшін орта есеппен 400 миллион мен 1 миллиард теңге аралығында ақша жұмсалады. Қазір бір ғана аудан бюджетінде мұндай қаржының болуы екіталай. Сондықтан мәселеге үкіметте үңілсе дейді көпірден үміттілер. Айта кетейік, мерт болған жүргізушінің артында әйелі және 4 баласы қалған. Билік тарапына материалдық көмек берілу мәселесі жайлы ақпарат айтылмаған. Әнуар Карбозов, Болат Жақыпов, Атамекен бизнес арнасы, Алматы облысы. Шамалғандағы пойыз бен автобустың соқтығысуына теміржол қызметкері кінәлі болуы мүмкін. Себебі ол алдын алу шарасын қарастырмаған. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев осыған қатысты тергеп тексеру амалдары жүріп жатқандығын жеткізді. Сондай ақ автобус арнайы сараптамаға жіберіліп, көліктің қалайша қоршауда қалып қойғандығы анықталуда.
В основном дорожно-транспортные происшествия в 96%. Бізде жол көлік оқиғаларының 96%-ында жүргізушілердің өздері кінәлі болып шығады. Көлік тізгіншілері тәртіпке бағынбайды. Бізде барлық темір жол өткелдеріне жақындағанда пойыздың жүретінін ескертетін жол белгілері тұрады. Міндетті түрде пойыз бар ма, жоқ па, көз жеткізіп алу керек. Бұл ретте жүргізушілердің жауапкершілігін күшейту мәселесі тұр. Сондықтан біз мұны қарастырып, тиісті ұсыныстарды енгіземіз. Жалпы еліміз бойынша 1000-ден астам темір жол өткелі бар. Сондай жерлерде 2018 жылы болған 9 оқиғадан 2 адам қаза тауып, 20-сы жараланған. Биыл 9 айдың ішінде 6 апаттан 15 азамат жараланып, біреуі көз жұмған. Ал шамалғандағы тұрғындардың сұрауы бойынша автобус пен пойыз соқтығысқан жерде көпір салу мүмкін емес деді жауапты ведомство. Для того, чтобы построить путепровод именно в этом месте. Бұл жерге өтпе жол салу үшін 70 жүйрі мен 2 жанармай құю бекетін сүру қажет. Бұл бюджетке әжептәуір шығына келеді. Сондықтан біз көпірді бұл жерде емес, үйлер аз жерде салуды жоспарлап отырмыз. Алдағы 3-4 айда жобалап, келесі жылы құрылысын бастаймыз. Осыдан 2 жыл бұрын оқиға орнынан 7 шақырымдай жерде жол өткелдерін салған болатынбыз. Сол арқылы қажетсіз екеуін жаптық.